Біз әр күнімізді әдеттегідей бастаймыз. Бір реттік пластик аламыз, артық су қолданамыз, жарықты сөндіруді ұмытамыз. Ойланып көрдіңіз бе? Бұл ұсақ түйір қадамдар үлкен мәселеге айнала ала ма? Қазақстанда рұқсат етілмеген полигондар өте көп. Ол тек қана полигондардың күнәсі емес. Табиғи ресурстар, су, энергия өте жылдам сарқылып жатыр. Қайта өңделмейтін қалдықтар далада шіріп, табиғатты улап тұр. Бірақ күнә тек зауыттарда емес, күнә өзімізде. Әрбір қолданылған пакет, лақтырылған бөтелке, сөндірілмеген жарық, бәрі өте үлкен экологиялық дағдарысқа айналуы мүмкін. Жас ұрпақ ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін білмейді. Бүгінгі беймәлім әрекет ертеңгі экологиялық дағдарыс ретінде табылады. Сол себептен жас ұрпаққа біз өзіміз үлгі болуымыз керек. Бірақ үміт бар. Қайта өңдеу, үнемдеу, ойланып тұтыну таңдау бізде. Қалдықты сұрыптаңыз, суды үнемдеңіз, өзіңізден бастаңыз. Сіз айырмашылық жасай аласыз. Бұл планета бізге аманат. Сіз бізге аманат екенін түсінсеңіз, ол аманатты жақсылап ұстайсыз. Қоқыс тастамайық, қоқысты өңдейік. Қоғамдық мәдениет пен тәрбиені сақтап қалу тек мектептің, мемлекеттің міндеті емес, бұл әр адамның, әр азаматтың міндеті ретінде табылады. Сонымен қатар өзіңізге сұрақ қойыңыз. Менен кейін не қалады? Экологиялық дағдарыс па, табиғат па, немесе үнсіздік пе? Сәлеметсіз бе? Біз ұлттық арнаның тілшілеріміз. Экологиялық жағдайға байланысты кішкене сюжет дайындадық. Және сұрақтарымыз бар. Уақытыңыз бар болса сұрақтарға жауап берсеңіз. Әрине, қандай сұрақ? Бірінші сұрақ, сіз қоқыстарды сұрыптайсыз ба? Яғни пластикті пластикке, ал эко қалдықтарды эко қалдықтарға. Шынымды айтсам, бұрын қатты мән бермейтін едім. Ал қазір өте қатты мән беріп, сол ұстанымды ұстауға тырысып жүрмін. Түсінікті, бұның өзі үлкен қадам, жарайсыз. Екінші сұрақ, қаланың тазалығы туралы не айта аласыз? Шынымды айтсам, біздің қаланың кейбір жерлері таза, кейбір жерлері таза емес. Көптеген адам экологиялық тұрғыда қоқыстарды тастамайды. Түсінікті. Үшінші және соңғы сұрақ, қазіргі экологиялық жағдайды қалай дамытсақ болады, немесе жақсартсақ болады? Ұсыныстарыңыз бар ма? Әр адам өзінен бастағанды дұрыс деп санаймын. Әркім өзінің қоқысын экологиялық тұрғыда тастайтын болса, қаламыз көркейе түседі. Рахмет, жауаптарыңызға рахмет. Көріскенше. Сау болыңыз.